Ассаламу алейкум, қадірменді көрермен. Эфирде жаңалықтар, студияда Алмат Хамид, сурдо дұрмада Айгүл Жұмашқызы. Бүгін көретіндеріміз. Экологиялық туризмді дамыту және суармалы суды ұтымды пайдалану. Өңірге жұмыс сапарымен экология министрі келді. Алтын бесік ақ қайнарым жеңістің 76 жылдығына орай Жамбыл ауданында жаңа кітаптың тұсаукесері өтті. Мыңнан тұлпар, жүзден жүйріктер анықталды. Талғар ауданы Панфилов ауылында ұлттық ат спорт түрлерінен халықаралық жарыс өтті. Экологиялық туризмді дамыту, суармалы суды ұтымды пайдалану. Алматы облысына жұмыс сапарымен Қазақстан Республикасы экология, геология және табиғи ресурстар министрі келді. Алтынемел ұлттық табиғи паркі Қазақстандағы ең ірі парктің бірі. Онда жануардың 200-ге жоқ түрі мекендейді, ал өсімдіктің 800 түрі бар. Ерекше қорғалатын аумақты келушілер үш туристік маршрутпен аралай алады. Таяуда олардың қатары тағы да артпақ. Алтынемел ұлттық табиғи паркын экологиялық туризм тұрғысынан дамытудың жаңа бағдарламасы әзірленіп жатыр. Жобаға барлығы 4 саябақ еніп отыр, оның ішінде Іле Алатауы, Шарын және Күлсай көлдері бар. Қазіргі таңда қарастырылып жатқан жобалар ол Алматы тау кластерінің шеңберінде осы экологиялық туризмді дамыту болып табылады. Бұл жердегі жергілікті атқарушы органның басты міндеті ол инфрақұрылым тартуға өз септігін тегізу. Ең бастысы ол автомобиль жолдары және де инженерлік коммуникацияларды тартуға қолдау көрсету инвесторларға. Экология министрі Бартоғай су қоймасына да барды. Нысан бірегей. Су қоймасының көлемі 320 миллион текше метр. Мұнда қыс бойына жиналған су жазда үлкен Алматы каналы арқылы егістіктерге пайдаланылады. Талай жылғы қойманың түйткілді мәселесі де жоқ емес. Бірқатарымен кездесу барысында Мағзұм Мырзағалиев танысты. Шаруалармен азгем сұхбаттасып, мән-жайды білді. Су тапшылығы биылғы жоспар бойынша үнемдеу жолдарын түсіндіріп берді. Сол бізге енді көмек ремонт жағынан кішкене көмек болса, енді ана бізде магистраль 67 километр. Жалғыз біздің қолдан неге келмейді. Шамамыз жеткенше жаңа нелерін жасап жатырмыз. Біз үлкен Алматы каналы осы Бартоғай су қоймасынан 54 мың гектарға су береді. Оның ішінде Шелек регионына 18 мың гектарға су береді. Бізде су бөлердің деңгейін СПК деген селқоспроизводственный кооперативтер бар. Олар бізден су кубометрға төлеп, арық крестьяндарға су жеткізеді. Сапарының соңын экология министрі Кеген ауданында түйіндеді. Жетісудың тағы бір маржаны Күлсайды көріп қайтты. Жалпы алда өлкені дамытудың жоспары көп. Іске асса, Жетісу өңірінің туристік әлеуеті тағы артар еді. Кәмшат Мұхамеджан, Ержан Дүйсен, Жетісу арнасы, Еңбекшіқазақ ауданынан. Еліміздің 6 өңірі қызыл аймақта. Бұл тізімге Нұрсұлтан, Алматы қалалары, Ақмола, Батыс Қазақстан, Қарағанды, Павлодар облыстары кіреді. Денсаулық сақтау министрлігінің мәлімдеуінше, республикада өткен тәулікте 1766 адамнан бойынан коронавирус анықталды. Ең көп жағдай Алматы қаласында тіркелген. Мегаполисте бір күнде 430 тұрғынның вирус жұқтырғаны белгілі болды. Жалпы Қазақстан вирус жұқтырудан 222 мемлекет ішінде 51-ші орында. Бүгінде бұл індетке 150-ге жуық адам ілікті. Облыста вакцинациялау жұмысы қарқынды. Бүгінге дейін екпенің бірінші компонентін 183 мыңнан аса жетісулық алды, ал екінші кезеңін 64 мың адамнан өтті. Күн санап талғырған қалалық емханасында 300 адамға дейін қабылдау жүргізіліп жатыр. Бұдан бөлек 5 жылжымалы бригада жұмыс істеуде. Ақпаннан бастап мекеме көмегімен 1200 адамның иммунитеті жасанды жолмен күшейтілген. Олардың 100-ге жуығынан вакцинаның кері әсері байқалды. Мамандар бұл қалыпты жағдай екенін айтады. Олар екпеден кейін дене қызуы көтеріліп, әлсіздік байқалған жағдайда парацетамол, ибуфен сынды дәрілерді ішуге кеңес беріп отыр. Қалған жағдайда жедел жәрдем көмегіне жүгінуге шақырды. Айта кетерлігі, қазірде өңірде екпенің үш түрі, яғни Спутник V, Казвак және Хаятвак салынып жатыр. Оның әрбірі екі кезеңнен тұрады және тұрғындардың таңдауына қарай салынады. Қалалық емхананың үш жерінде ұйымдастырғанбыз екпе кабинеттерін, ол осы қалалық емхананың өз басында. Екіншісі жаңадан ашылған орталық бар, 6-шы шағын ауданындағы алғашқы медико-санитарлық көмек көрсету, және үшіншісі Өтенай ауылындағы
дәрігерлік пунктында, үш жерде жаңа стационарлы егу пункттары ұйымдастырылған. Әлсіздік жалпы бас ауруы, буын-буындардың жаңа солқылдап ауруы болуы мүмкін. Ол жаңағы вакцинаның өзін жандағы леспе хат дейді, немесе аннотация деп аталады. Сонысында жазылған ондай жаңағы әсерлер, ол қалыпты жағдай деп саналады. Жеңіс күніне орай Қарасай ауданындағы анаға құрмет музейі тамаша сый ұсынды. Алыпта батырда анадан туады десек, аталмыш орталықтың оң жақ қанатынан анаға құрмет деп аталатын көркем суреттер галереясы ашылды. Рухани шараға барып қайтқан тілшіміз тыңдайық. Алып анадан туады. Ақжаулықта ананың ақ батасы дарыма ешкімнің көсегесі көгерген емес. Ал абзал жандарды тек 8 наурызда ғана емес, жылдың әрбір күні құрметке бөліп жүру ұрпақ үшін ұлы парыз. Сондықтан да тымыды да теңдесі жоқ. Елде тұңғыш рет ашылған Қарасай ауданындағы анаға құрмет музейі 7 жылдан бері өз міндетін қалтқысыз атқарып келеді. Аталмыш орталық ұлы жеңіс мерекесіне орай келушілеріне тағы бір тамаша тарту ұсынды. Музейдің оң жақ қанатынан қос қабатты шағын ғимарат тұрғызып, ішінен анаға құрмет галереясын ашты. Астыңғы қабат көрме орталығы болса, екінші қабатына ел аналарының әр түрді суреттерін орналастырыпты. Мұнда ары барға бағаланып, ақжаулықтың есімін демей киесін қадірлеген аналарды жас ұрпаққа үлгі ету басты мақсат болған. Әлемде қанша адам дүниеге келсе, соның бәрі анадан туған. Сондықтан осы ананы құрметтеу, ананы сыйлау, әсіресе мына қыз балаларға ана деген қандай болу керек мағынасында түсіндіріп айтатын өзі бір жақсы бір мектеп ретінде осы галерея ашылып отыр. Мұнда ұрпаққа көрсетін тәрбиелік мәні өте зор. Осынау музейдің жұмыс бастап еңсе тіктеуінен бүгінгі суреттер галереясының ашылуына дейін мұрындық болып келе жатқан белгілі қоғам қайраткері ел анасы Бақыт Жатқанбайқызы екенін айта кеткен жөн. Ал ел тарихындағы айтулы аналардың бейнесін осылайша жас буын жадында жаңғырту ұлттық тәрбиенің ұтымды жолы дейді Жақсылыққа жан Ғұмаржан. Бұл галерея керек болды бізге. Осы музейге әрқашан келетті, суретшілер өзіміздің бір не беріп кетеді, сурет беріп кетеді, ескерткіш ретінде осы ана туралы, ең осы бұрынғы өзіміздің өміріміздің нелері, сюжеттері, соның бәрін қаяққа қоямыз деп ойладық. Сонымен осыны галерея ашылып жатыр бүгінгі күні. Осы суреттер енді выставкалар суретшілеріміздің осы жерде өтеді деп ойлаймын. Бұның бәрі біздің мәдениетіміз. Бүгінде аталмыш музей рухани шаралар өтетін үлкен орталыққа айналып үлгірген. Айта кетерлігі жуық арада ауласына тағы тұмар ханшайымның, яғни тамиристің ескерткішін тұрғызу жоспарланып отыр. Құрманжан Қасымжанұлы, Аманжолы Жомартұлы, Жетісу арнасы. Алтын бесік ақ қайнарым ұлы жеңіс мерекесіне орай Жамбыл ауданында жаңа кітаптың тұсаукесері өтті. Игі шараға ауыл тұрғындары мен бірқатар зиялы қауым өкілі қатысты. Аталмыш еңбек ақ қайнар ауылының алғашқы қазығы қағылған күннен бастап бүгінге дейін төл шежірені шертеді. Кітапта ауылдың еңсе тіктеп тілеуіне өлшеусіз тер төккен атпалы азаматтардың еңбек жолдары баяндалған. Сондай қуғын сүргін құрбандары мен отан соғысы, ауған соғыс ардагерлерінің де ерлік жолдары ұмыт қалмаған. Жас ұрпақтың өнегелі тәрбие алып, көшегесін танып, кешелі көш бастауына даңғыл жол ашатын тағылымды туындының жарыққа шығуына белгілі мемлекет және қоғам қайраткері ауыл азаматы Серік Үмбетов мұрындық болып отыр. Ал түрлі деректерді ел ішінен жинақтап жазып шыққан кітап авторы Қазақстан Республикасының мәдениет қайраткері белгілі қаламгер Күмісжан Байжан. Осылайша ауыл жұртының рухани қазынасына айналған туынды 1000 тиражбен оқырманға жол тартты. Ең алғаш осының өмірге келуіне себепкер болған мемлекет және қоғам қайраткері Серік Әбікен Үмбетов көптен бері осының арманы болып жүрді. Елім туралы, жерім туралы, өмірден өткен батырлар, ақындар, жерлестер, бабалар туралы кітап жазылса, кейін ұрпаққа мұрағат ретінде қалса деген ниеті болды. Сол ниеттің арқасында осы кітаптың тиянақ келтіріп, бүгін осы ауылдың халқы оқырмандарға жол тартты.
Мың тағызым саған майдангер. Осы тақырыппен Жауғаштыдағы елдер колониясында мерекелік шара өтті. 9 мамыр жеңіс күнін темір тордың аржағында отырған нәзік жандар қалай атап өтті. Тақырыпты тілшіміз толықтырады. Женістің қат-қабат қиындықпен, үлкен құрбандықпен, зор бодаумен келгенін білмеген жан, осынау бейбіт заманның мамыражай күннің де қадырын білмесі анық. Аталарымыз толарсақтан қан кешіп, қаражаудың қабырғасын сөккен сонау бір қилы кезең ұрпақ жадынан еш уақытта өшпек емес. Ұлы женістің 76 жылдығын Жауғаштыда жаза басып, жазасын өтеп жатқан Ла-155-те 4 әйелдер колониясының тұрғындары осы елдің азаматы ретінде атап өтті. Аяғыңа жығылай, мына отырған кәрі анамды, ана құндақтағы сәби барларды қайтаршы үйге. Біз ақ барайық, біз ақ жанымызды берейік. Сенде тіпті жүрек бар шығар. Бұл 1939 жылғы соғысқа еріксіз жіберіліп жатқан полшалық әйелдердің ащы тағдырынан бір көрініс. Жауғаштыдағы жазасын өтеп жатқан нәзік жандылар жеті отрядқа бөлініп, соғыстың жеті кезеңін, яғни 1939-дан 45 жылдар аралығын сахнада көрсетуге тырысты. Олардың арасында аталары отан қорғап майдангер болғандары да аз емес көрінеді. Сондықтан түзу жолға түскісі келген қыз-келіншектер ұлы ерлікке тағзым етуді жөн көріпті. Аталары соғысқан, апалары соғысқан, соғысқа қатысқан, кейбіреулер өмірден өтіп кеткен аталарының еске алып тойлатып жатқан, үйлерінде туысқандары тойлатып жатқан жайлы айтып жатады. Өздері де осында отырып, сол туысқандың арасында боламағандығынан өкінеді кейбірде. Бұның бәрі сотқа мінездемесіне, сотқа барып документтер жіберген кезде көрсетіледі. Жазасын өтеуші қыз-келіншектер аталмыш шараға екі апта бойы дайындалған майдан даласының салмақты образдарын сәтті сомдауға тырысты. Тіпті гранат пен мылтық, танк мен ұшақ дейсіз бе сан түрлі соғыс құралдарын қолдан жасапты. Олар кеудесін оқ тескен сарбаздардың, жылаған баланың, зарлаған ананың рөлін сәтті сомдап көрермендерінің көзіне жас үйірді. Әттең жаңылып жаза басқандары болмаса талай даусыз талант осындама дерсіз. Олар мұндай шаралар өткізген қателікті қайталамай тура жолға түсуімізге жол ашады деп отыр. Аяқтарын шалыс басып, тағдырдың тәлкегіне түсіп, немесе расында өзінің қандайда бір ағаттығы мен қылмыстық жағдайға барып түсіп отырған әйелдерді рухани тұрғыда тәрбиелеп, оларды үйге сол бостандық тәуелсіздігімізге жетуге асықтыру үшін осындай іс-шараларды ұйымдастырса, біздің ойымыз, ойлау қабілетіміз болашаққа деген нық қадамға тұрады. Сондықтан да өздеріңіз көріп отырған бүгінгі шарадан расында ұлыларын ұлықтайтын ұрпақтардың қатарына қосылуға тырысып жатырмыз деген ойдамыз. Айта кетерлігі, бүгінгі күнде Жауғаштыда жазасын өтеп жатқан 494 әйел бар. Құрманжан Қасымжанұлы, Аманжолы Жомартұлы, Жетісу арнасы. Корон індет өршіп тұрған Үндістанда тағы бір дерт тарады. Ал Италия астанасы маңында неандерталдық адамдардың қаңқалары табылды. Ғалымдар көне жәдігерлер 100 мың жыл бұрын жер қойнына тапсырылған деп болжап отыр. Үндістанда мукоремикоза деген тағы бір ауру тарады. Дәрігерлер бұл дертке корона індеттен жазылғандар жиі шалдығып жатыр деп дабыл қағуда. Ауру адамдардың мұрны мен таңдайын шіртіп, безгек тудырады. Мұндай микроб шіріген жемшіректерде, топырақ, өсімдіктерде жиі кездеседі екен. АКШ-та хакерлар колониал мұнай құбырына шабуыл жасады. Салдарынан компания жұмысы тоқтады. Жергілікті билік кибершабуылға байланысты аймақтық төтенше жағдай жариялап отыр. Бүгінде елдің шығысына мұнай өнімдерін жеткізу қиындады. Сарапшылар жағдайды жуық арада ретке келтірмесе жанармай құны күрт өсуі мүмкін екенін айтады. Ақпарға сүйенсек, хакерлар өнеркәсіптен құпия мәлімет ұрлап ақша талап етуде. Ал Италияда 9 неандерталдық адамның сүйегі табылды. Ғалымдар қаңқаға 100 мың жыл болғанын айтады. Ежелгі жәдігерлер Рим жанындағы үңгірден анықталған. 1939 жылы дәл осы жерде неандерталдықтың бас сүйегі табылған. Айта кетерлігі, үңгірде 50 мың жылдық тарихы бар, табиғи орта сақталған.
Топтаманы ғалымтор ақпараттармен дайындаған Амина Құдайберген, Жетісу арнасы. Бүгін ғұлама ғалым Әлкей Марғұланның туған күні. Дана дара тұлғаның ұлтының ұлы болды. Ұлттық археология мектебінің негізін қалады. Қазақ халқының өркениеттік қалыптасуын жетік зерттеді. Артында ізі қалды. Қазақстандық этнограф, археолог пен тарихшылардың бірнеше буынын даярлап кетті. Қазақ ғылымы мен мәдениетінің дамуына үлес қосқан жаназы емес, соның бірі әрі бірегейі ғұлама ғалым академик археолог Әлкей Марғұлан. Ол қазіргі Павлодар облысы Баянауыл ауданында 1904 жылы дүниеге келген, жастайынан ғылымға құмар болған. Әлкей Хаханұлы Ленинградта бір уақытта үш институтқа түскен. Сөйтіп ол шығыстану, археология, өнер мамандықтарын тәмімдейді. Оның алғашқы ізденісі Қазақстан мен Алтай халықтарының тарихын зерттеуден басталды. Ол кісі тарихшы, тарихи археологиялық еңбектерді көп зерттеді. Мынау Сауран, сонан кейін мына Арқалық маңайы, Торғай жақтары, сонымен бірге мына осы еліміздің шет аймақтарындағы ескі қалалар, яғни орта ғасырдағы қалалардың бәрін зерттеп, сол жөнінде өкістің еңбектері, 5 томдық еңбектері жарияланды. Болашақ ұрпақтың туған жерді шын сүйуіне, оның әр сүйенің көздің қарашағындай қадір тұтуға тәрбиелеу. Бұл Әлкей Марғұланның өз даусы, өмірлік қағидасы. Кемеңгер ғалым тәлім тәрбиемен қатар артында өшпес мұра қалдырды. 300-ден аса ғылыми зерттеу жұмысы, 100-ден аса энциклопедиялық мақаласы мен 14 томдық жинағы жарық көрді. Сонымен қатар ол қазақстандық этнографтардың, археологтардың, тарихшылардың бірнеше буынын даярлады. Ғылыми еңбектерінің бірқатары шетел тіліне аударылды. Ерен еңбек елеусіз қалмады. Ол еңбек қызыл ту, халықтар достығы, Ленин ордендерімен марапатталды. Бұл кісі сонымен бірге Қазақстан мен Ресейдің арасындағы байланысты орнатушы адам. Өз бақсында Ферсман, Рудаков сияқты үлкен ғалымдармен араласып, қазақ халқында, қазақ жұртындағы дүниені осы Ресейге, ал Ресейдегі дүниені біздің өзіміздің қазақтың жұртына әкелген үлкен новатор ғалым. Ғалымның хаты жақсының аты өлмейді. Бүгінде елде Марғұлан атындағы археология институты бар. Қала мен аудандардағы бірнеше көше мектеп Хаханұлының есімімен аталады. Меруерт Қыдырбайқызы, Жасұлан Шымкенже, Жетісу телеарнасы. Ол достықтың дәнекері еді. Қазақстан Корей достық қоғамының төрайымы Клара Хан 84 жасқа қараған шағында өмірден өтті. Клара Александровна Хан Қазақстан-Корей достығы қоғамын 20 жылдан аса басқарды. Елімізде Қазақстан халқы ассамблеясы құрылған күннен бастап оның дамуына зор үлес қосты. Түрлі қайырымдылық акциялары ұйымдастырып, әлеуметтік жағдайы төмен отбасыларға көмек қолын созды. Жыл сайын республикалық форумдар ұйымдастырып, ұмыт болған қазақтың салт-дәстүрін жаңғыртты. Үш тілде еркін сөйледі. Вот я врачей привозила. Мен Кореядан елімізге дәрігерлерді әкелдім. Екі жақты келісім жасап, тәжірибе алмасты. Кореядағы бірнеше ірі медициналық орталықтарға біздің мамандарды жіберіп отырдық. Олар барлығын үйретіп, тіпті жеңілдік жасайтын бізге. Клара Хан 1937 жылы Қызылорда облысы Шиелі ауылында дүниеге келген. Сол жылдары оның отбасы Қазақстанға жер аударылған болатын. 1964 жылы Киров атындағы Қазақ гуманитарлық университетін экономист мамандығы бойынша тәмәмдәді. Еңбек жолын Алматыдағы Авторем зауытында есепші болып бастап, бөлім башысы қызметіне дейін жетті. Зейнетке шыққан соң Қазақстан халық ассамблеясы қорының директор орынбасары қызметін атқарды. Это действительно очень чуткий и заботливый человек. Клара Александровна ең бірінші жанашыр жан еді. Біз Астанаға жұмыс сапармен барғанда мен ауырып қалдым. Сол уақытта Клара ханым келіп, қал жағдайымды сұрап, алғашқы көмек көрсетті. Ол әр қашан ассамблеяда алдыңғы қатарда болды. Мен ол кісіні үлгі тұтамын. Тек мен ғана емес, жастардың да үйренері көп еді. Жарқын жан, жанашыр дос, жаныма жақын әріптесім еді. Елімізге адал еңбек етті. Барлығын бір сөзбен айту мүмкін емес. Ол кісі әр қашан жадымызда. Клара Александровна Қазақстан халқы ассамблеясы жұмыс істеген жылдары өзін білікті жетекші ретінде көрсете білді. Әріптестерінің арасында үлкен абыройға ие болды. Оның жұмысқа қабілеттілігі, азаматтық ұстанымы, өмірге құлшынысы ерекше болатын. Әріптестері, достарымен, Жетісу арнасының ұжымы оның туыстары мен жақындарына қайғырып көңіл айтады. Thank you.
Талғар ауданы Панфилов ауылында ұлттық ат спорт түрлерінен халықаралық жарыс өтті. Бұл шара ұлы жеңіс мерекесінің 76 жылдығына арналады. Оған көршілес Қырғызстан мен Қазақстанның бірнеше өңірінен келген атбегілер мен шабандоздар қатысты. Ұлттық ат спорты бәсекесі Байсерке агро ипподромында өтті. Жүлде қоры 11 миллион теңге. Алдымен көкпаршылар өзара мықтыны анықтады. Оған 8 команда қатысты. Өз топтарынан суырылып финалға шыққан Панфилов және Қарасай ауданының көкпаршылары бас жүлде үшін барын салды. Шешуші айқас аса тартысты болды. Негізгі уақыт 3-3 есебімен аяқталды. Төреші қосқан қосымша минуттарда Жаркент өңірінен келген жігіттердің жолы болды. Бұл ойында Нұрсұлтан Сымағұл ерекше шеберлігімен танылды. Ол қарсыластар қазандығына түскен барлық 4 салымды да өзі салды. Қазақстан команда құрамаларды ойнап жүрген өзіміздің Тұрпан деген ауылымыз бар. Сол ауылдан біраз бала шыққан көкпаш палуандар бар. Және де өзіміздің құрамада шауып жүрген жақсы-жақсы балаларымыз бар. Осы құлагердің арқасында және де осы балаларымыздың ауызбіршіліктің арқасында жеңіске жетіп отырмыз. Бұдан кейін жүйрік аттар бәсекесіне кезек берілді. Алдымен Тай бәйге жарыс алаңына шықты. Оған 7 жылқы қатысып 4 шақырымға шапты. Бұл сайыста Шығыс Қазақстан облысынан келген Нұржан Қанатовтың гүлсарасы мәреге бірінші келді. Құнандар жарысы 8 шақырымға созылды. 28 сәйгүлік алдымен топтасып шапты. Бұл тізімде Қырғызстаннан келген Чолкунбай Шамбеталиевтің алтын қызы ерекше көзге түсті. Соңғы айналымда арындатқан қырғызстандық тұлпар өзгелерді шаңғаптырып кетті. Топ бәйге де аса қызықты әрі тартысты өтті. Бұл жарыста Жамбыл ауданындағы Кеңесбек асыл тұқымды жылқы зауытында жаратылған Қарақыз мәреге жеке дара келді. Айта кетейік, бұл бәсекеде бірден 5-ші орынға дейін жүлде таратылды. Жылына бір 20-30 бәйге қатысамыз ғой. 15 аттай бар, соның бәрі кезегімен жүгіреді. Мына атты Украинадан алып келгенбіз сол. Осы былтырда осы атым 5 рет жүлделі болды, бірінші келді құнан кезінде. Бүгінде Құдай берсе бірінші бәйгесінде жақсы жүлделі болып келіп жатыр. Аты сұлағалмаған бір 30 жылдан асып кетті, солдан бері жүлделі болып жатырмыз. Жорға аттар жарысы да көрермендердің делебесін қоздырды. 6 шақырымға созылған сында Ғабит Үмбетовтің қарасы сайыс басталғаннан топ басында болып, мәреге де бәйгенің алдынан келді. Атбегілердің айтуынша, биылғы жарыста Қазақстанда туған қолтума жылқылардың деңгейі өскен. Құнан бәйгеде екінші келіп жатқан осы өзіміздің қолтума аттар, Тай бәйгеде бірінші келіп жатқан бәрі өзіміздің қолтума аттар. Міне қазір топ 16 шақырым топ бәйгесі шабып жатыр. Бұйырды де біздің өзіміздің Қазақстанда туған қолтумаларымызда аламан бәйгеде әсіресе өзіміздің Қазақстанда туған қолтумалардың бәрі Алла бұйырса бүгін бақтарын сынайды. Құдайға шүкір, ұлттық спортымыз даму үстінде, осы Қазақстандағы қолтумаларымыздың өзі қазір үлкен шетелден келген тұлпарлармен бәсекеге түсетіндей қабілетіміз бар. Бәйгенің ең қызығы аламан, оған 33 жылқы тіркелген, сәйгүліктер 13 айналымға жіберілді, яғни 26 шақырымға шапты. Осысында Қарасай ауданының атбегі Қайрат Махановтың қоян қасқасы көрермендердің көзайымына айналғаны сөзсіз. Ол бұған дейін де алтын тұлпар, Жетісудың жүйрігі сынды ұзақ қашықтықта ұйымдастырылған жарыстарда жүлде алған. Бұл жолы да жақсы бапталғанын дәлелдеді. Қоян қасқа өзгелерді шаңына да ілестірмей бас жүлдені жеңіп алды. Батыста бір үлкен бәйгі болған, Сейсем ата деген атамызға ас беріп, сонда пәтер тіккен, сол пәтерді тұтқан. Енді айта берсек көп қоян қасқаның несі. Жау жүгіріп жүрген ат қой, қауып жүрген ат. Қуаныштымыз бүгін бәйгіні ұтып жатыр. 26 шақырымыз бүгін әшейін жай жүгіртіп алайын деп алып келгенбіз негізі. Бұл да дистанция біздің дистанция емес, бірақ енді дегенмен бұйрық солай болды бүгін. Жарыс соңында жеңімпаздар мен жүлдегерлерге ақшалай сыйлықтар мен кубок және медальдар табысталды. Ұйымдастырушылардың айтуынша бәйге маусымы аяқталғанға дейін 3 ірі ат жарысын өткізу жоспарланып отыр. Жарқын Нұрланұлы, Айдос Қалиев, Жетісу телеарнасы, Талғар ауданынан. Алматы облысының тумасы Алмат Балтабеков Нұрсұлтан мен Талдықорған арасындағы 3000 шақырымды велосипедпен жүріп өтпек. Бұл сапарын ол ел тәуелсіздігінің 30 жылдығына арнамақ. Алматыға Нұрсұлтан қалалық және Алматы облыстық жастар саясат мәселелері басқармасы мен облыстық жастар ресурстық орталығы қолдау көрсетіп отыр.
Ол Нұр-Сұлтан қаласында тұрат, медицина маманы ел аумағын асықпай аралап шығу оның бала кезіндегі арман екен. Қазақстанның ең шырайлы, қасиетті, кенті жерлеріне арнайы тоқтаймын деп жоспарлап отыр. Марафоншы межеге жеткенге дейін 7 облыс 50-ден астам ірі елді мекенді басып өте. Сапар 45 күнге созылмақ, велошеру елордадағы Жетісу саябағынан бастау алды. Ең басты көрін келгені мен қорғасын, фламинго еді, қоқиғаздар көрінгеді. Және осы майдың басында тюльпандар гүлдейді ол жерде, соларды көрі. Екінші Шұбар көл, яғни Қазақстанның екі жерінде ең көп көмір шығаратын Шұбар көл мен Семейде. Өйткені әкем бала кезінен бәрі бала кезінен келген, балаларыма Шұбар көлдің көмірі өте жақсы дейді. Неге сол Шұбар көлдің көмірін көрмеске барып өз көзімен дейді. Сол Шұбар көлдің айналасына барып көру. Екінші Қазақ ханының ақ киізге отырғызып хан ретінде сайлаған жер Ұлытауды көру. Қадірменді көрермен, бүгінгі айтар ақпараттар легі осы. Амандықта қалысқанша, сау болыңыздар.